Сәлеметсіздерім балыр, сіздермен Заңғырағай. Бүгінгі видеомызда 6 сынып математика 290-дағы тәжірибе сұрақтарын талқылайтын боламыз. Мен мұғалімнің әріптестеріме, құрметті мұғалімдер, мына сұрақтарды бүйтіп көрсетіп отқанына кешірім сұраймын әрине, бірақ сіздер көпшіліктеріңізді білесіздер, бұл біз қолданып жүрген шаблонный сұрақтар, интернетте жауаптары бар, сондықтан балаларға дайындық ретінде түсіре берейін. Сонымен бірінші сұрақтарыңыз балалар мынандай болады. Так, рекламная пауза. Балалар, егер де бұл сұрақтар емес, басқа сұрақта келетін болса, және де қандай бір қиындықтар туып жатса, тәжірибе жауаптары конкурс шарттарын сіздерге айтқым келіп отыр. Лайк басу ғана, бірнеше комментарий қалдырып, осы видеомен достарыңызға бөліссеңіздер болды. 30 егеріне тәжірибесін орындауға көмектесетін боламын. Сонымен сәттілік, рахмет. Берілген бөлшектердің қайсысын шектеулі ондық бөлшек түрінде жазуға болады деді. Шектеулі дегеніміз калькуляторды қолданып, мысалы А вариантын қарайтын болсақ, калькуляторды қолданып 1-ді 3-ке бөліп көрсеңіздер, калькуляторларыңызда былай шексіз сандар таусылмай кетіп қалады. Соны шексіз деп атайды. Оны қалай білеміз? Оны калькуляторды қолданбай-ақ былай табамыз. Мынау бөлімдерін көбейткіштерге жіктеген кезде, мысалы 3-ті бар емес па? Оны қандай сандардың көбейтіндісі ретінде жаза аламыз? Біз тек 1-мен 3-тің көбейтіндісі деп жаза аламыз. Сондықтан егер де 2 және 5-тен басқа сан кездесетін болса, ол шектеусіз болып қалады. Мынау шектеусіз. Енді V вариантын қарайық. Бұл жерде 4 бөлінген 25. Так, 4 25-ті мына бөліміндегі 2 санның көбейтіндісі, яғни 5 пен 5-тің көбейтіндісі деп аламын. Міне 2 және 5 деген сандар ғана кездессін дедік. Міне басқа лишне 3 немесе басқа 7 деген сияқты сандар кездескен жоқ, сондықтан мұны шектеулі дейсіздер. Шектеулі болу үшін мына 2 және 5 қана сандар болу тиіс бөлімінде көбейткіштерге жіктеген кезде. Мысалы 7 бөлінген 11. 11-ді қандай да бір сандардың көбейтіндісі деп алу керек, тек қана 11 мен 1-дің көбейтіндісі деп аламын, сондықтан шектеусіз болып қалады бұл. Шектеусіз. Келесі соңғысы D вариантындағы 5 бөлінген 19. Бұл жерде тағы да 19 жай сан болғандықтан 19 бөлінген 11-дің көбейтіндісі деп ғана аламын, сондықтан бұл да шектеусіз болады. Бұл да шектеусіз, потому что 2 және 5-тен басқа сандар кездеспеуі керек. Сонымен екінші сұрақ, 5a-2b бөлінген 2 тең а өрнегінде а айнымалысын б айнымалысы арқылы өрнектеңіз. А айнымалысын б айнымалысы арқылы өрнектеңіз дегіз а мәнін тап деген сөз ғой бұл жерде, қараңыздар. Қысқа жатқанда теңдеуді шеш деген сөз. Бірақ именно а-ны ма, б-ны ма, қайсысын а-ны табуымыз керек. Бөлінген 2-ден құтыламыз, бөлінген 2-ні арғы бетке көбейтіп 2 қылып жібереміз. Сондықтан 5a-2b 6-ке көбейтсеңіздер 12 болады. Потом а қалуы тиіс, а-ны табуымыз керек қой. Минус 2b плюс 2b болып барады. Енді бар 5-ті анаққа бөлу қылып жібереміз. Яғни 12 плюс 2b дегенді бөлеміз 5-ке. Міне а өрнегін мына жерде тұрған б өрнегі арқылы өрнектедік. Келесі жақшаларды ашып ұқсас қосылғыштарды біріктіріңіздер дейді. Так, бірденен жақшаны ашып жазайын ба балалар? Или көшіріп жазайын берілгенде? Минус жақшаның ішінде 4а азайтылған 7b. Минус жақшаның ішінде 2b минус 3a. Плюс жақшаның ішінде минус 9a плюс 2b. Тең деп астына жаза берейін. Егер де жақшаның алдында минус таңбасы тұратын болса, жақшаның ішіндегілер өзгереді таңбалары. Мына жерде де минус таңбасы тек қана мына жерде өзгермейді, иә? Соны ескеріңіздер. Мына жерде минус болғаннан кейін 4а-ны минус 4 деп жазамын. Минус 7b-ны плюс 7b деп жазамын. 2b-ны минус 2b деп жазамын. Минус 3а-ны плюс 3а деп жазамын. Ал мына жерде өзгертпеймін, потому что алдында плюс таңбасы тұр. Минус 9а-ны минус 9а деп жазамын. Плюс 2b-ны плюс 2b деп жазамын. Потом мына жердегі а-лардың астын сызайын. Минус 4. Көріп тұрсыздар ма? Тағындай а. Плюс 3, сосын бар минус 9. Міне осыларды есептейміз. Яғни минус 4 плюс 3 дегеніміз минус 1 болады. Сонда минус 1 минус 9 дегеніміз минус 10 болады. Сонда міне аға біз минус 10а деп жазамыз. Минус 10а. Потом болар плюс 7, тағы да міне ақта минус 2 деген бұл бар екен. Потом плюс 2 деген бұл бар екен. Осындай алдында тұрған сандарын таңбалармен жазып аламыз. Минус 7, минус 2 дегеніміз минус 9, минус 9 плюс 2 деген қайтта минус 7. Яғни мына жерде екеуі 0 болып кетеді ғой. Минус 7-ні. Сонда минус 7b. Мінекей балалар, жақшаларды асып, ұқсас қосылғыштарды біріктірдік. Осылай болады жауаптарыңыз. Келесі кезекте 4-ші. Өрнекті ықшамдаңыз дейді. Мына өрнек берілген. Так, берілген тағы қайтадан жазайын.
4-тен 1, осыны 5x минус 16-ға көбейтіп жатырмыз. Азайтылған 2-ден 1, 3y минус 8 деп осындай берілген. Енді осы жердегі бірінші өрнекті ықшамдаймыз. Бірденнен мына x-тің орнына 2.5-тен 2-ні апарып қоймаймыз. Бірінші өрнекті ықшамдап аламыз. Яғни жаңында жақшаларды ашамыз. Жақшаны ашқан кезде алдында көбейту бар. 4-тен 1-ден әрқайсысына жеке-жеке көбейту керек. Яғни 5x-ке 5x-ке 4-тен 1-ді көбейтем. Потом минус 16-ға тоже 4-тен 1-ді көбейтем. Ена жер таңбасын ұмытпаймыз. Минус 2-ден 1-ді 3y-ға көбейтейін деп отырмын. Минус 2-ден 1-ді 3y-ға. Ена жерде минус 2-ден 1-ді минус 8-ге көбейтейін деп отырмын. Минус санға минус санды көбейткен кезде плюс сан шығады. Сондықтан плюс деп қоямын да 8-ді 2-ден 1-ге көбейтемін. Так, сонымен мына жерде 5x 1-ге көбейтеді. Алымына барып сонда 5x бөлінген 4 болады. Иә? Мына жерде 16-ны 4-ге бөлесіздер, немесе 16-ны 1-ге көбейтесіздер. 16-ны 1-ге көбейтсе 16, 16-ны 4-ке бөлсе 4. Так, мына жерде 3y мына 1-ге көбейтіледі, сондықтан жай ғана 3y бөлінген 2 болады. 8-ді 1-ге көбейтеміз 8, 8 2-ге бөлсе 4, плюс 4 болады. Мына жердегі минус 4 пен плюс 4 екеуі қысқарып кетеді. Таңбалар әр түрлі, сандар бірдей болса қысқарады. Сонда 5x бөлінген 4 минус 3y бөлінген 2 қалып тұр. Так, орын-орнына қой енді осы өрнекте. Так, астына жазайын былайынан. 4-тен 5-ке мына жерде тұрған 4-тен 5-ке x-ті көбейтеміз. X, яғни бізде 2.5-тен 2. Потом минус таңбасын қоямыз да 2-ден 3-ке, мына y-дің алдында тұрған 2-ден 3-ке y-ті көбейтеміз, яғни бұл жерде 6 мәні, 6-ны қоямыз. Енді 4-тен 5 аралас бөлшекті жай бөлшекке айналдыру керек. 5-ті 2-ге көбейтетін болса 10, 10-ды 2-ге қосса 12. Мына жерде 6-ны 3-ке көбейте салайық. 18 бөлінген 2. Қысқартатындары болса қысқартамыз. Яғни мына екеуі қысқарып кетеді. Екеуін де 4-ке бөлейік. 4 4-ке бөлсе 1, 12-ні 4-ке бөлсе 3. 18-ді 2-ке бөле саламыз просто. Иә? Так, мынақта 1-1-ден қалды ғой. Сонда 1-ді 1-ге көбейтсе 1 жазбай-ақ қоямыз. 3-ті 1-ге көбейтсе 3. Минус 18-ді 2-ке бөлсе 9. 3 минус 9 дегеніміз минус 7 болады. Мінекей балалар, өздеріңіз сіздерге берілген өрнекті ықшамдайсыздар да, жақшаларды ашасыздар да, орнына мәндерін қоясыздар. Енді нөмір 5-ші сұраққа келдік. ABCD 4 бұрышының аба қабырғасы x сантиметрге тең дейді. Так, бұл жерде байқасаңыздар тік 4 бұрыш деген жоқ. Тік 4 бұрыш десе біз суретті былай салатын неге? Тік 4 бұрыш деген кезде. Байқасаңыздар тік 4 бұрыш деген жоқ, просто 4 бұрыш деді. Сондықтан бұл мынандай 4 бұрыш болуы мүмкін, мынандай. Қабырғалары әртүрлі. Түсініп отырсыздар ма балалар? Сондықтан кішкене қисық-қисық сап қойсақ болады. Так, былай. Так, қисық болғанда мына қабырғалар түзу болу керек енді. Давайте мынандай тік 4 бұрыш, мынандай 4 бұрыш болсын жай ғана. Қабырғалары әртүрлі балалар. Так, ABCD 4 бұрышының аба қабырғасы. Так, ABCD. Аба қабырғасы болсын x сантиметр дейді. Жарайды, ABны x деп қояйық. Мінекей. Осында ғана мәлімет берді. Енді біріншісінің А пунктіне қарасаңыздар, BC қабырға 4 бұрыштың қалған қабырғаларын өрнектеңіз дейді. Егер BC қабырғасы AB қабырғасынан 2 сантиметрге ұзын болса дейді. BC қабырғасы AB қабырғасынан 2 сантиметрге ұзын болса дейді. Яғни BC тең AB-дан 2 сантиметрге ұзын болса, AB-ға 2-ні қосасыздар. Ал AB X-ке тең болғандықтан X плюс 2 деп қоясыздар. Міне. X плюс 2. Яғни AB қабырғасына, ой, BC қабырғасына мына жердегі. Оған біз X плюс 2 деп қоямыз. X плюс 2. Түсінесіздер ғой, келесі B пункті. CD қабырғасы AB қабырғасынан 3 есе қысқа дейді. Мына CD AB-дан 3 есе қысқа. Мендегі суреттен керісінше болып қалды, сонда суретіміз былай тұру керек еді. Өзі кіші 3 есе қысқа болатын болса. Сондықтан енді айтпаңыздар. CD қабырғасы AB қабырғасынан 3 есе қысқа болса, мынаны яғни 3-ке бөліп тастаймыз. CD AB қабырғасын 3-ке бөлгенде шығатын болса, оны жай ғана x бөлінген 3 деп өрнектейміз. C пунктіне баратын болсақ, AD қабырғасы CD қабырғасынан 2 сантиметрге ұзын дейді. AD мына CD-дан 2 сантиметрге ұзын дейді. AD біздің CD қабырғасынан 2 сантиметрге ұзын. Яғни CD-ның орнына жаңа өрнектегенімізді қоямыз. X бөлінген 3-ке қосамыз 2-ні. Мінекей. Енді бұл біріншісі болатын. Екінші сұрақтарды қарайық. ABCD 4 бұрышының периметрі 12 сантиметрге тең екен белгілі болса дейді.
периметрі 12 сантиметрге тең болатын болса, бір пункттегі мәліметтерді пайдаланып теңдеуді құрастырыңыз дейді. Яғни мына жердегі p дегеніміз барлық қабырғасының қосындысына тең ғой, a плюс b плюс c. Мына жердегі наварды қос деп атыр бізге. Мына x-ті қос деп атыр. Оған x плюс 2-ні, оған x плюс 3-ті, оған x плюс 3 бөлінген 2-ні осының бәрін қосыңыз дейді. Қосайық. P-ның орнына 12-ні қоямыз. Тең дейміз. X қосылған x плюс 2, қосылған x плюс 3, қосылған соңғы мынау x плюс 3, қосылған 2. Енді сандарды қосатын болсақ, 2-ге 2-ні қосатын болсақ, 4. 12-ден 4-ті алып тастаймыз, 8. 8 тең x бөлінген 3. Қосылған x бөлінген 3. Өздеріңіз ойлап қараңыздар, екеу бірдей. X бөлінген 3-ке, 3-тен x-ке, 3-тен x-ті қосатын болсаңыздар, 2 3-тен x шығады. Түсініп тұрсыздар ғой. Сонда 8 тең 3-тен 2 көбейтілген x. Мына 3-тен 2 теңдіктің арғы бетіне кері болып барады, яғни төбеге жазайын, x тең төбеге жазып отырмын балалар. 8 көбейтілген дейміз де, бірақ мынаны керісіншесін жазамыз. 2-ден 3 деп. 8-ді 2-ге бөлетін болсақ 4, 4-ті 3 көбейтеді 12, x тең 12 шығады. Негіз бізге теңдеу құрастырыңыз деп еді, біз теңдеуді шешіп сатық үші. На үшінші сұрақты 2 пункттен шыққан теңдеуді шығарыңыз деп, біз шығарып қойдық, абы қабырғасының ұзындығын тамыз. Абы бізде x еді ғой, ал x 12 шықты, сондықтан абы қабырғасының ұзындығы 12 сантиметр дейсіздер. Егер де сіздерге b, c, n, c, d, n, a, d, n таптейтін болса, осы 12-ні орнына қоя саласыздар неге? 14, немесе 4 деген секілді мына жерде. Түсінікті айттым деп ойлаймын. Алтын жесеп, өрнектің мәнін табу ең оңай есеп негізі, егер де калькуляторды қолданбасаңыздар, баған түрінде орындасаңыздар болады. Енді қараңыздар, мына плюс таңбалы санды минус таңбалы санға көбейтейін деп атырмыз. Шығатын саны бізде минус таңбалы сан болайын деп тұр. 1 бүтін 125-ті көбейтеміз 2 бүтін 10-нан 3-ке 2 бүтін 1875 болады. 2 бүтін 1875. Алдына минус таңбасын қойып қоямыз. Яқта итакта минус таңбасы тұр, 1 бүтін 125-ке 0 бүтін 10-нан 7-ні көбейтеміз. Сонда шығады 0 бүтін 1875. Бірінші 1 бүтін 10-нан 5-ті 0 бүтін 10-нан 4-ке бөлуіміз керек. Сонда 3 бүтін 100-ден, мына жерде 3 бүтін 100-ден 75 шығады. Оның да минус таңбалы санға көбейтейін деп жатыр, сондықтан минус таңбасын қоямыз, 3 бүтін 175-ті 5-ке көбейтеміз. 18 бүтін 100-ден 75 шығады. Сонымен минус таңбасы тұра берсін, 18 бүтін 175 болып тұра берсін. 2 минус таңбасы шығатын болса, 2 минус таңбасын 1 минус қылып қоямыз, екеуін қосамыз. 2 бүтін 1875-ке 0 бүтін 1875-ті қосасыздар, 3 бүтін 175 болады. 2 минус 1-1 жояды, сосын мына екеуін қысқартасыздар. Қысқартқанда қалай? 18 бүтін 175, мынау 3 бүтін 175-ке бөлінеді. Сонда бізде 5 шығады. Яғни 3 бүтін 175-ті 3 бүтін 175-ке бөлсе 1, 18 бүтін 175-ті 3 бүтін 175-ке бөлсе 5 шығады. 5-тен 1. Жауабын жайғана 5-тен 1 деп қоясыздар. Немесе 10-тық бөлшек айналдыру үшін 2-ді 2-ке көбейтіп, 10-нан 2 деп, 0 бүтін 10-нан 2 деп жазып қойсаңыздар болады жауабын. Так, мінекей балалар, осымен видеомыз аяқталды. ТЖБ енді осы видео арқылы жақсы тапсырасыздар деген ойдамын. Лайк басып комментарий жазыңыздар, достарыңызды таратыңыздар. Келесі кездескенше сау болыңыздар.